Армысыздар, құрметті көрермен қауым, бұл еркін ой бағдарламасы. Бағдарламаны жүргізетін мен Ықылас Ожайұлы. Ең әуелі бүгінгі студияға келген қонақпен таныстырып өтейін. Қазақстанның мәдениет қайраткері, белгілі этнограф ғалым, журналист Бекен Қайратұлы. Аға, қош келіпсіз. Қош көрдік. Енді не десек те, осы сұхбаттың мен үшін жөні бөлек. Өзіңізді аса ардақ тұтатын ағаның бірісіз. Мына жақсылар жақсымын деп айта алмайды, жамандар жақсымын деп айқайлайды. Қасыңда күнді көріп жүргенің соң таулардың биіктігі байқалмайды. Немесе мағжаның мейлі сері десін, пері десін, ұнайды өмірмен ақан маған демекші. Не десе де сіздің жазған сызғандарыңыз маған ұнайды. Көзіңізді көріп мұнтан су емес. Сондықтан еңбегіңіз бар азаматтың бірісіз. Ең басты бүгін әңгімеміздің айтқысасын қазір не жазып жүрсіз, не ойлап жүрсіз, осыдан бастайық. Иә, дұрыс айтасың. Абайда сөз бар. Негізі Абайдың методологиясы деп айтайық. Әдістемесі. Иә. Мал бағамын, бағалмаймын дейді. Ел бағу. Ойбай жастар бақсын дейді. Не істейін дейді. Жаздым өзгі жастарға бермеу үшін. А, керегін алсын. Керек болмаса өз сөз өзімдік. Демек бұл жерде Абайдың методологиясында ықылас бар. Өзің атың сияқты. Ынта бар. Және үлгі қалдыру ниеті бар. Демек сіз айтып отырған жазудың өзінің рухани тұғыры бар да. Сыйлық алу үшін жазып жүрсің бе? Біреуге көріну үшін жазып жүрсің бе? Деген сияқты. Ал менің ықыласым қазіргі таңда жалпы өзіңді білесің, мына қазақта бір адам тану білімі деген бар. Біздің жоғалтқанымыз көп қой. Соның ішіндегі біреуі. Осылардың бәрі негізі Абай айтады, ешкім жаныңыздан қалым шығармаймыз, сияқты ешкім жанынан жаңалық жазбайды. Бар нәрсені жаңғыртады. Демек қазақтың адам тану өлімі ғылымы өзінің ауызы екі тілінде, тілдік қорында. Терминдердің, паралогизмнің пайда болу жүйесінде, полкулардың ішіне, шешендік сөздерді, мақал мәтелді, оның сыртында адамдардың қарым-қатынасынан бізге жетіп отырған үлгілерінде сақталғанда, осыларды мына заманға сай әдістемелік тұрғыдан тәпсірлеу керекті ойлаймын. Осыған бірінші қадам әлі тәпсірлеген жоқ. Ол үшін жалпы этнографияның ішінде этнография бар. Тұрмыстық деп айтамыз, иә. Соны бұның ішінде халықтық мінез этнографиясы деген бар. Мінез этнографиясы. Бұл өзі айтылмайды. Сол мінез этнографиясын жинақтау үстіндемін. Бұны үш көп бөлдім. Бірінші әңгімелер, оқиғалар, этюдтер. Өйткені ана бұл жазу деген жануар аулау сияқты ғой. Пілді шитілме мылтықпен атпайсың. Торғайды зеңбірекпен атпайсың. Әрине. Осының жаңағы қайсы немені атуды таңдау, талғау. Былайша айтқанда қару жарағыңды таңдап алып методология дейді әдістеме түсіндіңіз ба сол әдістемесі бойынша үшке бөліп осын жинақтап жүрмін қазіргі таңда бірінші осы екінші жалпы адам болып осы бір арманым бар істеп кетейін деген қазақтың Атбегілік өнерден кітабым шықты енді Құсбегілік өнерден кітабым дайын тұр шіркін осыған бір адамзат баласы жаңағы көмектеспейді ғой жоқ көмектеспейді емес бұл жерде қазір бұлардың жаңағы өзі барлық нәрсе қазір пайда ма шығын ба рухани емес есептіледі сосын соны санасы кіріп кеткен бұның жаңағы егер біз тұғырымыз қаланған ұлттық дүниеміз бұзылмаған болса екінің бірі әкел дейтін шаруа ғой түсініңіз жоқ иә сосын бұл жерде жаңағы осылай үшінші шаруа қазақтың жауынгерлік өнерден кітап бұған ішкі дүнием дайын фольклорға дайын осын, ұлбұда дайын сосын бұл жалпы жауынгерлік өнер дегеніміз жаңағы бұл жаңағы рухани заттық қой. Заттық деп отырғанымыз жаңағы әсіресе мынау
көшпенділердің Жоңғарлық өнеріне қатысты Маңғол даласынан өздік табылып отқан археологиялық қазбалар. Бұлар керемет. Ең жоқтың соң не табылып отқан, не қойып отқан, бұл қай дәуір, қай бабамыз келген деп қызықтап білмейді ғой. Бір дүниеде бір өз бір жаңағы наннан басқа ойына кірмейтін бір жаңағы көзінің алдынан басқа көрмейтін сондай бір қауым пайда болып бір қаңғырып тұрмыз да. Сосын өзің біліп отырсың екінші шаруа. Мына қазақ топырағына келгеннен кейін түсіндіңіз ғой. Жақсы, бұған не керектігі мәселесі пайда болды да. Сосын мен өз методологиям. Жалпы мына адамды өзгертуші санасын өзгертеді екен. Әрине. Сана деген құбылма болады екен. Әрине. Әдеби сана деген болады, имани сана деген болады, тарихи сана деген болады, адами сана деген болады десек кете береді екен деп. Совет кезінде әдеби санасын қатты дамытқан ғой. Халықты. Бәрі жыр оқиды, бәрі. Бұл әдеби санада тұрақ болмайды. Тірек болмайды. Ақын сөзі ұша береді, кете береді. Сосын көйін, ол қандай қуанады әдебиетке түсінің ғой. Бұл айтқанда әдеби сана лағытып жүрген ғой. Ол әдеби сана қазір мифологиялық санаға айландырып жатыр да. Енді қысқасы осының бәрі енді қалай бұның бәрі неге істеліп жатыр деген басынан сараптап келсем, отарлаудың істеп отырған шаруасы да. Сондықтан отарлау неден пайда болды, неден пайда болды? Қалай жүргізілді? Ел ойлайды, отарлау дегеніміз жерін тартып алу емес. Әрине. Жан дүниеңді тартып алады. Мінезіңде кетеді. Ең жоқтан сөйлеген сөзің кетеді. Бұл жерде отарлаудың ең қиын нәрсесі мінезінің кетуі, танымның кетіп қалуы. Түсініңіз ба? Неге деген жаман нәрсені жақсы қылып көрсетіп қояды. Соған қызмет істейді және ол бұл кәдімгідей жүйелі іске асады. Демек соны кітап жазып шыққан. Осы жерде сұрақ қойыңызшы. Отарлау дегеннен шығады жаңағы. Қалай десек те, сіз қазақ қазақи қалай отарлады деген бір үлкен сұрақ. Иә, сөйлемге жазсаңыз, не десеңіз де. Ал енді ол бір қарасаңыз ұлттың жүріп өткен өткелектері жолы болуы мүмкін. Бір қарасаңыз әт деген ай сүрінгені болуы мүмкін. Солай ғой. Не десек те, бұл қазіргі қазақтың маған санасы мен танымы секілді болып елестейді сол кітап. Енді көрдіңіз ұлттың көз өткелегі ғой, көз алдында өзің ұлттың қозғалысы, әрекетінің барлығы көз алдыңызда тұр. Соны үндете келе қандай ой түйдіңіз, неден секем алдыңыз? Нені байқадыңыз сол осы кітапты жазуға байланысты мына қазақ? Маған өзі осы ұлтта бір түрлі, бір ұшық бар секілді көрінеді де тұрады. Бір иінінен басылған. Сіз енді қалай болғанда сол ауыруды өзімен айналысқан адамсыз, соған байланысты дерек жинаған адамсыз. Не секем алдыңыз? Не байқадыңыз? Диагноз бар ма екен мына ұлтты бір есейтудің, сақайтудың? Бар. Бізде қандай бір оқиға науқан? Бағдарлама дейікші. Науқаншылық тұрады өтеді да. Ұлтты сақай, жалпы отарлаудың басынан бастайын айтып сақшымайтын. Жалпы отарлауда мына нәрсе өте көп көрінеді. Ұлттық сатқындық. Ұлттық сатқындық. Өте жүйелі іске асқан. Және ұлтқа пайдасыз кадр дайындау. Және барлық кадрды сол ұлтқа жек көретіндеу. Отарышылық қызмет ететін адамдардан тағайындау. 300 жыл бойы жүргізілді. Әлде жүргізіліп келеді. Түсініңіз ба? Сондықтан бұл отарлаушылардың кадр таңдау мәселесі бар ғой. Керемет. Және олар оқытылған жүйелі түрде. Екінші мына бір не бар? Білімсіздік, жәйілдік, қор болып кету. Технологиясы дамымай қалу. Түсініңіз ба? Сон көшпенділікті ұзақ отырып қалғанда, былай шыққанда, маңайында не болшыққанға мән беретінде қабілет болмай қалды. Әрбір ұлттың қор болуына дейді, жәйілдік себеп дейді, қараңғылығы ғой. Сол сияқты кімнің сөзі бар, Құмар қараштың. Сахараға қарасам жәйілген қойдай қалайық дейді. Бітіміне қарасам қасқыр жеуге лайық дейді. Біз қой байланып кеттік те, отырып қасқыр байланып кетті. Түсіндіңіз бе? Олардың жаңағы бір жағы көшпеліктің әсері дейсіз ғой. Көшпеліктің ағармай қалдық.
ağarmay kaldık. Sosun bu yerde endi biz tireltik koyun totorlawdun. Энди дөрөсөн жоо нагартып чыкты деп отурмуз го, энди калкты жандандыруу. Бул алаштар белди болсун. Сен башка туура деш кылсын жанданбайсың. Башка мәдениет. Сол мәдениеттин ичинде дамыган, сол мәдениеттин аса ир мәдени кул болуп келе чыгасың. Ал элимде өз мәдениетин тамып отурган өлкө жапондор. Әрине. Өз мәдени. Сонсоң ол жапондук улгун алды. Улттук улгу го. Улттук улгу. Ол алды және осыған ағарып сұққа қызмет істеді. Бірақ қайт сол үлгіні алған үшін Жапон тыңшылары деп атаққа қалды. Біз Жапонға бір тыңшылық істеп отырсың ғой. Әрине. Сөйтіп Жапон тыңшылары ретінде бір атылып кетті. Одан үлгі қалған жоқ. Олардың жаңа азғана қуат ішінде, азғана уақыт ішінде істеп кеткен істері, әрекеттері, жазып кеткеннен дүниелері ақыр заманға дейін үлгі бізге. Ақыр заманға дейін үлгі. Қазақ барда бар дейсіз ғой. Ақыр үлгі және сол тұғырда дамы аламыз. Өйткені айттым ғой, ешкім ештемені сырттан жасай алмайды, шырағым. Бар нәрсені дамытады. Ал сен бүркіт қырансың, тұғырың болмаса қайда қонасың. Сол қазақтың рухани тұғыры ғой, алаштардың жаңағы методологиясы, түсіндіңіз ғой. Осыны зерттеп, зерделеп, жаңағы біз айтып жүрміз, тарихи тұрғыдан зерделеп жүрміз, методологиясын әлі ашыққа шығарған жоқпыз. Өйткені бізде методологиялық сана жоқ. Әдеби сана бар. Осы жерде саяси сана бар. Осы жерде жаңағы методология дегеніміз математика. Осы жерде жаңағы сатқындық дегенді айтып отырсыз ғой. Бірінші қараңғылығын түсінікті нәрсе. Енді көшпеліктің бір отырықшы бола алмауы да ғой, коммуникацияның болмауы. Екінші жаңағы сатқындық. Осы сатқындықтың қалай жасап отыр ол? Сатқындық дегенде енді кадрды өзі дайындаған түсінікті ғой. Жоқ, былай. Осыншақ деңгейде неге айналып кетті? Бірінші, бұл сатқындық жасамас бұрын бұлар қазақ даласына экспедиялық барлау жүргізді. Ұзақ жылдар. Ұзақ жылдар. Сонда, соның бәрі, сосын бүгін екінші, бір тағы ол әнің бертімі пайда болды. Указин молда дегендерді қойды. Указин молдалар мол емес. Олар жаңағы барлаушылар еді. Және христиан дініндегі адамдар болады. Мысалы, кім былай деп жазады? Семенов Тенчинский. Қытай даласынан келе жатып, Зайсянға кеп дейді. Сонда Указин молданың қолындағы пакетті алып шықтым дейді. Онда қазақ даласында кім қандай бар, кім сатып алуға болады, кім кімге айдап салуға болады. Ел билеушілерін бағдарламасы толтырылған еді дейді. Демек, қайтты де, сол барлаушылар ақырын-ақырын жүріп алды да. Ең бірінші адамның мінезін барлады. Осал жерін білді, қай жерден кетіп қалатын. Мәнсеп қаталасқыз ба? Қатын қаталасқыз ба? Дүние құмар ма? Осыларды білді, осыларды неге алды? Мысалы, мен қолымда документ бар. Құнанбай туралы жазған, орыстарын жазған. Сол кезде мен бұл таң қалдым. Құнанбай мәселе емес. Бұл жерде бұлар күйші кім еді? Тәттімбет. Тәттімбеттен қатты қорыққан. Неге? Білмеймін. Бұл сатып алуға келмейді. Бұл ең қауіпті сосы дейді. Құнанбай дейді, айтпайды. Алла. Түсіндіңіз ба? Сосын ғой, шынын айтқанда өйтіп айтпайтын себебі балық жойдың сөзі бар. Құнанбай екеуміз ақбатша уәде бергенбіз дейді. Кенен сарға көмектеспеу туралы дейді. Осындай құжатты енді ана жер айтыла бермейді ғой. Айтайын дегенім, қазақ даласында осындай емес болды. Билікке таластырдың біз. Ең бастысы хандық жүйені жойды. 1822 жылы қазақ даласын басқарудың Каспортың жаңағы хандық жүйе жойылды да, аға сұлтан, Ояз, болыстық, старшын жүйесі енгізілді. Бұл сайлау арқылы жүзеге асты. Түсіндіңіз ба? Сайлау арқылы жүзеге асқанда өзі кішкентай болса да мәнсеп қоңыр адамдарды бұл жерде ұл деп пайдаланды. Үшке бөліп алған ұрпағы бар ғой. Мысалы, қызыл арай болсы дейді, бір саптан, бір қаптан туған бір ру дейді, үшке бөліп дейді. Неге? Екінші бір руға теңдестіріп қояды, орын таласты ұстайды. Бұны дамытады. Түсіндіңіз бе? Сөйтіп, қысқасы уақыт өте келе, отырықшылар қоғамына бейім адамдар қалыптасты. Неге? Бақ, мен оған бейім еместер жойып отырды. Көзін құртып. Сол бейім болмайым деп жаңағы қозғалыс, кенесары қозғалысы. Ең соңғысы. Болды. Енді ол әңгіме
bir ауыз сөзбен шешіле алмайды ғой. Сосын екінші сізге айтқан жаңа өте дұрыс айттың. Коммуникация деп. Бұл жерде жүйе болмай қалды. Әскери жасақ жоқ. Сіз сізге қараңызшы. Мысалы, Ноғай тұрданды. Иә, Башқұрт тұрданды. Иә. Бірақ бұл жерде әскери жүйе болды. Е, мына сәбіде құлағанда 22 мың адам бар Башқұрт дивизиясы тұрды. Ноғай дивизиясы тұрды. Мысалы, мен жақсы білем. Біздің Моңғолияға жаңағы Бакиш деген адам асып барды. Көптеген Ноғай жүрді ішінде. Абай айтады. Ноғай Башқұрт дейді. Әскерлікке де шыдайды дейді. Аштыққа шыдайды дейді. Әлиханның да алаш ордан алғымас бұрын алаш милициясы деп зарлап жүргенсіз ғой. Бірінші әскери жасақ. Әскери жасақ бұл осы сияқты бізді жалпы ресейлік отарлау өте қараңғы ұстады. Білім әкелмеді, мектеп аштырмады. Түсіндіңіз бе? Мал қылып жіберді ғой. Мына қалай болғанда 20-шы ғасырдың сол ахуалын бір алағай бұлағай заманын бедерлейтін бір сөз болады. Өйткені тарихта куәлікке тек сөз жүреді ғой. Соның бірі Жүсіпбектің сөзі деп есептеймін. Ол айтады ғой. Қара қазақтың мәдениетті болғанына мәдениетті адамның қазақ болуы қиын деген. Мен бүгінгі қазақтың диагнозы дәл осы ма деймін. Өйткені жаңағы мен методология деп отырмын ғой. Осы методология қорытындысы осы. Осы иә. Мәдениетті адамның қазақ болуы қиын. Қалай тапсырдыңыз? Бұл кім мәдениет? Біз енді мәдениеттілік деген түсінікті ғой, орыстық өлшем. Оған кіріп алған адам енді мәдениетті болды да. Жаңағы орыс мәдениетін айтып отыр. Иә. Бірден орыс мәдениетіне өтіп кеткеннен кейін артқа шегіну қиын. Алаштардың бәрінің жаңағы басқұрттан әйелі осы тағы осыған қатысты. Былайша айтқанда мәдениетті адамдар сен үйіне қонаққа келсе жаңағы қырдың қызы шай құйып береді ма? Түсіне төгіп шашып деген сияқты әңгімелер көп қойып жүреді. Бір жағы енді ол Санкт Петербургтар оқыды енді олар бір жағында сол кездегідей. Олар енді сол жаңағы қазақтан кетелісті адамдар бола қойған жоқ қой енді ақыл ойда. Енді өзің ойлашы бұлардың бар жаңағы ары шапты бері шапты. Жаңа автономия құрамыз деді, ең аяғында не істеді? Халық жоғын білді. Халық жоқ. Басқару бар, халық жоқ. Қазір халық бар, басқару жоқ. Алаштық тұрдым айтып отырмын дегенде. Түсіндіңіз ғой енді мен жаңағы методологияны қазір бізге. Біз қашанда бір жағы қисайып тұрмыз да, сосын қайтты олар. Ағартушылық керек екен сезді де, бәрі жаңа кітап жазып кетті. Желден жоңнан жаңағы жер отырлауды жұмыс әдемі жазып. Анау алгебраны жазып кетті, анау педагогиканы жазып кетті, анау тарих жазып кетті. Біреу де сол маман емес еді ғой, көрдің ба? Міне алаштың жанкештілігі осында. Осы жердегі жаңа бір қазақи отарланды деген кітабыңыздағы мен бір енді оқырман ретінде оны келіспейтін де тұстарым болды. Соның бірі сіз Шоқанға қатысты айтасыз. Шоқанның жаңа Бурят деген ұстаз. Қалай болғанда маған не десеңіз де, сол бір бізде қалай болғанда да бір хронологиялық тұрғыдан, генезис тұрғыдан бір бізде тәңірілік ұстаным болды ғой бәрібір де. Сіз енді Шоқанның аузымен бе соны бір сол түсінікті, бір сом түсінікті бұтарлағыңыз келетін секілді бір ниетті байқадым. Шындығында солай ма ол? Осыны бір өз аузыңызда естігіңіз келді. Негізі енді Шоқанның жазбасы түсінікті ғой, жалпы исламда ол бір керісінше қазірде енді біз оның салқынын көріп отырмыз ғой. Жоқ, ол Шоқанда ол қай үрейден қорқып отыр? Исламның ішіндегі бір үрейден қорқып отыр ғой, ислам деген нәрсе. Біз оны дұрыс түсінбей жүрміз. А? Жалпы мынау қазақ даласын отырған мәселесінде қазақ даласын жүйелі жұмыстар жүргізілген, бағдарламалар жасалған және институттар жұмыс істеген. Жалпы Азия отарлау мәселесінде, Азияны отарлау мәселесінде орыс география қоғамы деген үлкен құрылым құрылды. Иә. Бәрі соған мүше болды. Абайда мүше болды. Жоқ, семей бөлімшесіне мүше болды. Шоқан болған Петербордан Кәдірдің арғы жағына. Сосын бұл орыс география қоғамы бола шыққан қазіргі жаңағы отарлау бағдарламасын жасау үшін болады. Бұның алғаш құрушыларының біреуі жаңағы кім? Ломоносов. Неге? Өйткені методология бар ғой ол кісіде. Сосын бұлар жаңа Азия құрылған. Азия деген бізбен шектеліп қалмайды ғой. Мысалы Охот теңізінен Индияға дейін азап. Осылар жаңа қаржы бөлінді, сенат бекітіп отырды. Сосын бұл жерде Қазан қаласының духовный семинария деген пайда болды. Бұның бағыты екі бағытта болды. Бірінші оқу мәселесін өзгертіп отырды, екінші дін мәселесін.
Түсіндіңіз бе? Сосын көй, сосын жалпы, жаңағы жалпы біз нәрсе айта кету керек. Жалпы омбы қаласында кадет корпусында болдық, шоқандар түп батальондар түп. Бұлар жаңағы әскери мақсат емес, негізінен экспедициялық отарылу мақсатында дайындалған адамдар. Бұлардың бар керемет картограф, керемет жербіден рельп, маркшедер. Мысалы шоқанда ол фотоаппарат жоқ қой. Қолмен ол бәрімен сып-сып бастады. Шоқан суреттерін жерді картограф жасайды. Бұлар есіңде болсын. Қай ғасырда болсын, сол омбы кадет корпусын бітіргенде интеллиген сондай маман ешқашан болған жоқ қой. Совет заманының өзінде. Методология деп алғанмен зарлай беретін сол. Сондықтан осы кісілер сол бір бағдарламасы қазақ даласында діни отарлау деген болды. Түсіндіңіз бе? Діни отарлау деген сөз жалпы мына отарлау үшін ресейлік отарлау христиан діні ғой. Оны қазақ қабылдай қоймайды. Сондықтан оған кішкентай жаңа христиан дініне бейімділеу, неге мұсылман дінінің берік ұстындарын бұзып жіберетіндей, берік ұстындай арнайы діни бағдарламалар болды. Соның бірі жаңа сіз екеуіңіз айтып отырған жаңа дәстүрде қалыптасқан байырғы дәстүрде қалыптасқан кейбір дәстүрлік құбылыстарды дін ретінде түсінді. Концепция жасап, шаманизм және қара дін деген мысалы бандар көрді, бұл концепция жасап, кітап жазып шықты. Ал Шоқанға енді сен осы негізінде қазақ даласында осы істеп шығасың деген не бағдарлама берілді. Түсіндіңіз ғой? Ал Шоқан, жалпы Шоқанның қазақ қиянат көрген жоқ. Ешқашан. Өйткені оның Шоқанның даладағы мұсылманшылық дегені бар. Бұл күн қалмадым ғой. Сол кезде ислам діні мен дәстүр екенін салғастырып отырады да бағдарлама жасайды. Және салғастырып отырады да ғылыми негіз ұсынады. Шоқан. Шоқан. Негіз ұсынады. Өте шоқан. Негіз ұсынады. Негіз бар ғой. Біз Шоқанның жалпы танымындағы этнографиясы болсын, полкулар болсын, картографиясы болсын, қазақ даласында жаңағы жорық жолдарындағы адамдардың мінез құлқында болсын, 10% толық зерттеген жоқпыз. Шоқанды. Шоқанды. Бұл Шоқан, Шоқан әлемдік деңгейдегі өте ірі ғалым. Өте ірі ғалым. Және 35 жас істеп кетті. Бұл не? Қазақ халқының осындай ірі адамның Еуропаланған қазақ халқының туатындығының үлгісі. Және өзінің концепциясы. Орыс пен француз соғысса дейді. Орыс жағындамын дейді. Орыс пен қазақ соғысса дейді. Киргиз деп айтады. Қырғыз жағындамын. Қырғыз жағындамын дейді. Түсіндіңіз ғой. Сондықтан енді мына қай қоғамға да өмір сүруге ықпалды. Қай қоғамда да жаңағы мысалы совет заманында Ахмет Байтұрсыновтар жаман болды. Әли хан жаман болды. Жаман болды. Бірақ Абай жаман болған жоқ. Шоқан жаман болған жоқ. Ал Ыбырайдың жөні басқа. Сол сияқты қай қоғам өзгерсін, қай сана өзгерсін, қандай саясат керсін, мызғымайтын екі тұлғаның бірі Шоқан, бірі Абай. 200 жыл алдымызда дүниені ойлады. Сонда Шоқанды пайдаланды деп отырсыз ба сіз? Тапсырма берілді. Тапсырма берілді. Солай істелу керек. Бірақ ең бастысы бар ғой. Жаңа бағдарлама деп отырмын ғой, духовный семинария несінің қаласындағы. Онда бағдарламалар болды. Сонда оқып, сонда арнайы Ильинский деген жаңағы Толстой дегендер бар. Сосын мен кім еді ана кім сөйтіп жазады? Остропов еді сол кісіні. Сол кезде енді адам танымы бөлек қой, қабит жазады. Бұл қазақ даласының шамшырақтары дейді. Иә. Бұлар ешқашан шамшырақ емес. Бірақ бұлардың қол астында бір атом істеді ғой. Біз толық зерттеуіміз керек бұны. Ыбырай солардың ісін пайдаланып отырып қазақты қартқан адам. Енді ол басында Ильинскийлер арқылы шықты ғой. Өйткені, өйткені сен қазақты қарту үшін қаржы керек қой. Бөлді ғой адамдар. Ықылас. Бұл өте күрделі мәселе. Өйткені біздің мына қоғамдағы саналы адамдар дейікші енді кішкене өздері бір жаңағы бір кішкене құжатты көріп болады да соны үрлеп үрлеп ақиқатқа болады. Мен де талай құжатты білемін. Айтар едім ана түсінікке мына түсінікке қайшы келеді. Былай жатқанда ең жоқтығыны кәсіби тұрған тарихшы ретінде немесе әдебиетші ретінде рухани санамыз бірікпегені халықпыз ғой.
жүйөдөн бүгүн калыпбыз го, нүктөгө келмеген калыпбыз го, түшүндүңүз бе? Булай айтканда, дүйнөнүн жана методологиясын зерттегенде биз өз көз карашыбызды акыйкатка айландырып алабыз да. Ойбой, совет бүтүптү мүн жерде эмне саткан мынау дейсиң. Сол заманнын философиялык акыбалына денең менен жаның менен кирип көрсүң. Сен ыбырай болуп көрсү. Ана кара казакты. Ыбырай, ыбырай деген бул ак жарык жулдуз сол. Эй, ол анык кой. Жо жаңагы Ленинский байланышты энди биз энди бирок энди ол Ленинский балга байланыштуу болгондо мына тарыхта бир ресентимент деген угум бар кой, өзүңдүн ичтигиңди өзгөгө жабуу деген угумга келет. Жалпы энди бизде бир мындай бир тенденция бар секилди. Калай болгондо да жаңы сабитти аузуңуздан чыгып отур. Тагы да башка осы секилди бир. Осы калай эле бизде баары жакшы, баарын түшүнүүбүз керек, баарын актабыз керек. Заман солай болду, коом солай болду деген секилди. Бирок энди осы жерде накты ахаңдын өзү жарайт. Биз жарайт жаңы 20-чы асырдын өзү ахаң көрсөткөн жол бар. Кыйын эмес абактыга жапкан айдананык миссиясы анык кой. Жапканы кыйын эмес. Аткан ийим капканы. Өз аулумдун иттери уруп капканы дейтинше. Ал энди ол ит ким? Огондо биз жооп берүүбүз керек кой. Энди сизге айтайын. Осы жалпак шешелектин не керек? Жалпак шешелек дегенде бул жерде бир нерсени түшүнүүбүз керек. Биз осуну өзүбүз иштетип көбүрөөк иштеттиме? Сенде бийлик болдубу, шаңарак болдубу? Бирөөнүн кулусуң кой. Айда мун жүрөп, айда мун жүрөсүң кой. Түшүнбү? Эки казак төбөсү туруп коёт кой. Анан үлкөн үлкөн чокпорду көрүп отурган жоксуң кой. Түшүндүңүзбү? Түшүнүктүү болгондо да казырды мисалы белгилүү мөлчөрдө багана бир сөзүңүздө ушугун чыгарып кеттиңиз кой. Орустагы белгилүү бир отарлык маселеси али күнгө дейин улуттун өн боюнда жүрүп жаткандыгын айтып отурусуз. Әлі де бар екендігін айтып отырсыз. Ал сонда қазір де біз белгілі бір ұлттағы қабағат қателіктерді, жасалып жатқан қателіктерді сол заман солай болды деп оларды сол бүгін ақтауымыз керек пе? Енді түсінейік біз, өзіміз іштеңге болған жоққа Путиннің айтқаны дұрыс. Өйтпесе күңгірелер әметті өстейміз бенді. Осы жерде бір тоқтан болу керек секілді не нәрсенің де бір. Сатқындықты сатқындық деп айтады. Тоқтан емес. Зәбірлікті зәбірлік деп айтады. Ha? Niye ötesi bu? Abay dedi. Adamga zaman küylemek, zamanı onu bilmek dedi. Zamanı kayınca bilmek dedi. Kendi yüzünü sıra koydu. Demek o tarzı dövründe de zaman, hazreti zaman var. Biz adamız. Niye? Zaman bizi bilip dur. Bak balında. Düşündünüz o. Niye? Demek sizden sonra oturganınızda ben mülçürlü neyiz? Neyizden kışkın artı artımı bir aydayın. Aydınız. Ütkünü şana bizden kay zamanda olsun kadır deyin nesi var. Sizden neyiz kadır var nesi deyin. Sosyakta Patçalı Resiyenin kezinde Kazak Dadası'nda tüm maçlar mektebiden kalıptasın. Niye? Жана түзөмдүк элит деген калыптасты. Түзөмдүк элит деген сөз. Кулай негизи оның негизи жаңа мына термин тәпсир булай. Түзөмдүрдөн өзүбүзгө тәрбиеле болгон адамдар дейт. Алени айтат. Орус көңүл күндө тәрбиеленген буратынлар дейт. Орустун мөдөшүн дейт. Чектен чыгып жумуш дейт. Не? Сен ойлашы. Біздің тәуелсіздік деген нәрсе, тәуелсіздік деген нәрсе, тәуелсіздік алу үшін халық не істейді? Тәуелсіздік жолында күреседі. Терін төгеді, күндіз ұйықтамайды, түнде отырмайды. Және тәуелсіздіктің сол жолында батырлар туып шығады. Бұл айтқанда бидай сияқты еленеді. Бізге Алла соны бейбіт тәуелсіздік берді да, сол рухани саяси тұрғыдан екшенбей тұрмыз ғой. Сондықтан сол бағанағы әдіс әрекет әлі жүргізіп келе жатыр. Түсіндіңіз бе? Одан артын айтуға болады. Демек, түзімдік элитаның тәуелсіздік заманындағы қызметіне тәуелдіміз. Бар ғой. Түнмәш пошта, мысалы, бір жаның өлеуі. Пошта байды. Бір сабап бармайды законды көрген жерінде. Сосын бір болыстың кісін бір болса бол. Мұтып отым сарқа кімдік деген өлеңі бар. Бір жақ, түсі кім, мәшбүрдің.
керемет сөзді айтты. Иә. Суын қайда? Сосын мына тілмаш өз мына қазақтың ауызек полкларында бертінгі 20-19 ғасырдың аяғында екі жік сұрым бар. Біреу молда, біреу тілмаш. Енді ана біреу миссионер ғой енді. Иә. Абай айтады. Таңғырды сәлдесі тұқып, терсе құран. Со жаңа указым болды тағы. Осы оны ап кейде ойлаймын, интернетте оқып жүр талай қазақ баласы дейтіні барады ғой. Бейне қолдың саласы деп, бірақ ойында жоқ олардың шариғатқа бір адвокат, бір тілмаш дейді ғой. Сөйтеді жаңа Толстой жоқ, Щедрин бол жоқ деген секілді айтады ғой. Сол Абайдың өзі күдік алып отырып, көңілінде жоқсын ойлатып отқан сол түземді келейді ме? Ана интернетте оқып жүр деген бала не? Ол баладан немене қорқып отыр? Ана баладан қорқып отыр. Бағдарламасынан қорқып отыр, оқып отқан сабағынан қорқып отыр. Жаңағы жүзімдігі елітін дайындайтын бағдарлама жаңа соқойын семинария жасап шығарады. Нені оқыту керек, нені қою керек деген түсіндіңіз ба? Сосын олардың біріне жаңағы екіншіден жаңағы қатқа бар жетіп тұрады жаңағы. Сосын олардың зияны көп жаңағы би болыстар жаңағы бірдеме орнық қалып барады ғой. Ана аударма шығып тұрады, ана сөзін алған қатап аударып жібереді. Иә. Ана соттатуға. Иә. Өйткені ол екінші жағын ақша алып тұр да. Түсіндіңіз бе? Ана ұры Абайдың бір жаңағы фильмі шықты ғой, сол кезде ана шаршап жатыр ғой, артынан жүгіреді ғой жаңағы тілмаш. Иә. Иә. Дәл берілген сол жерде. Осылай шырағым. Сосын Абайдың қорқып отырған ең басты бағдарлама жаңағы. Түсіндіңіз бе? Шариғатқа салаш деді ғой. Иә. Шариғат деген сіз тәрбие ғой. Иә. Тұтастықтың. Тұтастықтың. Сосын не ғой? Негізі мен жерде бір нәрсе айтайыншы саған, қалай болатынын білмеймін. Бұл жерде ауыл молдасы деген болды қазақта. Енді мынаны айт. Жалпы біздің қазақ қоғамы жаңағы отарлауға дейін өмір сүріп келді ғой. Әне қоныс түркі дәуірінен алайық. Мың жылдық тарихымыз бар ғой. Мың жылдық көшпелі классикалық өмір тұрғымыз бар ғой. Бізді не тұтастырып тұрды деп ойлайсың? Не тұтастырып тұрды? Бұл жерде қоғам тұтас, қоғам не тұтастырып тұрды? Абай айтады. Бұрынғы қазақта топ бас, ел бас деген кісілер болушы еді дейді. Екі дізгін бір шылбыр соларға беріп қойып, солардың айтқанына жүруші дейді. Сол сияқты ақсақалдар мектебі, батырлар мектебі, жыраулар мектебі, билер мектебі деп. Осындай, осындай, осындай қалыптасқан мектеп. Соның ішінде ахундар мектебі, шариғи мектеп деген. Түсіндіңіз бе? Ауыл шариғи мектепте негізі бар. Сол таң қалам. Сол кезде қазір мына жерде қазір Қазақстанда 4000 медресе бар. 4000 мешіт бар. 67 медресе бар. Бүкіл жаңағы шариғаттың бар ашық. Сүйте отыра сол ана сол заманда тәрбие жоқ. Қазақ даласында мешіт те жоқ ол кезде. Қайтеді, бір ауылдан бірнеше кісі барады, бұқараға оқып келеді, анда оқып келеді. Сосын көкілташқа. Есіңде болсын, көкілташта. Есіңде болсын, бір жерде бір нәрсе бар. Одан кейін ресейлік жаңағы Расулияда, Қалияда мектептер ашылды. Бұлар жаңағы кішкене нелеу еді, заманауи, физика, математиканы оқытады. Ана жерде қазір шариғат. Ал сол мектеп, сол жаңағы ахундардың мектебінен ауыл байлар балаларын оқытады. Иә. Одан жақсы оқығандар ауылдағыларды бала оқытады. Иә. Бүкіл бір ауыл дегеніміз аргесі 10 үй, 10 үйде бір молда болады. Иә. Ал бүкіл алаштың, қазақ қайраткерінің бүкілінің өмір баянында ауыл мектебінен оқыған деген бір ауыл сөйлеп жүр. Мысалы Торай кіріп түсті мектепке бар. Әлихан түсті мектепке бар. Сыраз не қайда түсті білесің ба? Жоғары оқу орнына түсті. Онда ана бағдарлама қайда, бастауышын қайда, орта мектебін қайда? Қайда? Ауыл молда соны оқытып жүреді. Неге? Түсіндіңіз ба? Демек ар жағының мықтылығы ғой. Иә. Ауыл молдасында тәрбие бар еді. Және саған оқу от жаңағы келген указ осын жойып үшін келген. Осы жерде сосын осын жойу үшін келген. Және бұлардың қолында табақтай заң болды. Ауыл молдасы бала оқытуға тыйым салды. Ауыл молдасы шариғат жасауға тыйым салды. Ауыл неке соғуға тыйым салды. Кім жазады? Құрбанғали қалиды. Кесірінен дейді. Жаңағы указ молданың академиясында ол қаңғырып кетіп қалған. Мәйіт шығып кетті дейді. Сол не деп айтты дейді? Құрысын, бұған енді ауыл молдасына жаназа шығарып соттыратын жайым жоқ, өлігім әкем шіре шерсін, әулетім аман қалсын деп отырушы еді дейді. Көрдіңіз бе? Есіңізде болсын,
Қазақ халқы сенде және менде. Сондық бір трагедия қасиет бар. Не айтайын ба? Ұмытшақтық. Неге? Үткені. Тамыр жоқ, сіңіріп алатын. Шиырық байсың, жүрегің қонбайды. Тек көз қуаныш. Көзің қуанса болды. Иә. Айғай. Күтетін мақтан. Сүрен. Сүрен. Түсіндіңіз ба? Сосын, мысалы, қазіргі ең одан өткен сұмдық жағдай. Мысалы, кейде ойлаймын, сенде де бар ма деп ойлаймын. Енді өзім де бар болуы мүмкін. Іштемі-істемей ата қалғысы келіп ашын жантыласып тұрады. Түсіндіңіз ба? Сондықтан бұл жаңағы түземді келейтін осы замандағы билік сол. Темір терсекке алдану ғой. Мен осы мына кейде ойлаймын, ана мысалы Жамбылдың автобиографиясын оқып отқаныңыз, өмір баянын оқып отқанда керісінше жаңағы көбінде мына біздің қайраткерлер, мықтылардың барлығы сол ауыл молдасының таяқ жеп, ой құрысыншы сенің осы мына сенің шыбығың құрысыншы деп соны кекету, сол содан қашып шыққан бір үлкен мәртебе көретін бір. Осының барлығы өте дұрыс айтасың. Мысалы ауылда 20 бала оқыды. Иә. Ішінде тентек, бейбастақ анаған қарсы табиғи солар шыбықтайды. Иә. Шыбықтап отырып орнына түсіреді. Айуға, намаз таяқ деген. Иә. Көрдің ба? Метатрон қандай? Егер сен мына жолға түспесең, өмір сүре алмайсың. Жоқ, бірақ ішінде бір метатрон бар. Әй, сен ауыл молдасын 20 оқып жатсың, е? Сен оқпайтын бір қақпассың, қарсы шығасың. Сабайт, енді соң бір неге қарсы шыққандық қана әдебиетке образға айналдырып беріп отырмыз ғой, түсіндіңіз ба? Соны мақтан көреді, жазды бізде. Ауылдан ана молдаға қарсы келген үшін, мойындамаған үшін деген. Енді сен бірақ қарашы, жаңағы Ресей құлағаннан кейін советтік үкімет орнады ғой. Үкіметтің жалғыз нәрсесі бір, таптық. Таптық қоғам дейді, тапты екінші жауызы және досты ойлап табады. Молда жау болғаннан кейін оның жаңағы барған баласы жау болмай қайтеді. Енді таптық нәрсе қайтеді? Әдебиетте, мәдениетте, тарихта, өмір сүру ортаңда оқуыңға бәрі көрініс беру керек. Көрініс беріп тұру керек. Неге? Түсіндіңіз? Көрініс беріп тұру керек, көрініс беріп тұру керек. Сол саналы түрде солай өзгертіп отыр ғой. Иә. Солай ғой. Көрініс беру деген сөз жаңағы мен айттым ғой. Духовный семинарлар қазақтың отарлаудың бағдарламасы қалай жүргізді дедім ғой. Сол сияқты оқу бағдарламасы енгізілді болды. Түсіндіңіз ба? Қайтты. Әй, сөйте тұра. Оқу бағдарламасында кәдімгідей мынау советтік жаңағы нелер бар, тәрбиелік нелер бар, қарт адамға барып көмектесіп керек, пионер бабаның суын тасып беру керек деген сияқты. Түсіндіңіз ба? Ә, бұлар қалай? Әй, осыны кім айтты? Осыны зерттеген айтады айтты. Осы Амангелді айтты. Бағдарламаның барлық тәрбиелік деді. Христиан дініндегі нәрселер деді алынған. Біздің де совет заманында оқу бағдарлама деді. Христиан әдебі деді. Христиан. Христиан әдебі. Христиан әдебі. Дейді, сол қазірді сұналыс кетпей жүрміз ғой.